Саламатсыздар ма? Есеп. Атасы 3 немересіне асықтар қалдырып кетеді. Немерелеріне асықтарды теңдей бөліп алуды тапсырады. Бірінші немересі келіп, барлық асықтың 3/1 бөлігін алып кетеді. Екінші немересі келіп, қалған асықтардың 3/1 бөлігін алып кетеді. Үшінші немересі қалған асықтардың 3/1 бөлігін, яғни 8 асықты алып кетеді. Сұрақ: атасы неше асық қалдырған? Біз барлық асықтың 3/1 бөлігін алып кетті деп есептеп, қалған 2 бөлігін тағы да 3 бөлікке бөлеміз. Одан кейін екінші немересі келіп, осы қалған асықтың 3/1 бөлігін алып кетеді. Екінші немересі алып кеткеннен қалған бөлікті тағы да 3 бөлікке бөлеміз. Осы соңында қалған асықтың 3/1 бөлігін, яғни 8 асықты үшінші немересі алып кетеді. Атасының неше асық әкелгенін тауып көрейік. Бұл есепті біз кері жүру әдісімен табамыз. 8-ді біз 3-ке көбейтсек, соңғы кіші немересі келгендегі бөлік анықталады. Бұл 24 дегеніміз екінші немересінен қалған асықтардың саны. 24-ті 2 бөлікке бөлдік, 12-ден шықты. 12-ні 3-ке көбейткенде 36 шықты. Бұл бірінші баладан қалған асықтардың саны. 36-ны 2-ке бөлсек 1 бөлігін табамыз, оны 3-ке көбейтсек, барлығы 54 асық болған. Есеп. Шомылуға барған балалар әр қайсысының арасы 30 сантиметрден қатарға тұрып, суға секіріп жарысты. Бірінші бала мен соңғы баланың арасы 180 сантиметр болса, шомылуға неше бала барған?